пандемия білім сапасына кері әсерін тигізіп отыр қауіпті індет елде таралғалы оқушылар мен студенттер қашықта оқуға көшті тек бастауыш сынып оқушылары ғана оның өзінде кезекші топтар мектепке барып жүр алайда коронавирус тіркелген жағдайда мектеп толығымен карантинге жабылып жатыр себебі оқушылар арасында қауіпті індетті жұқтырып ауырып қалғандар көбеюде оқу жылының басынан бері үш мың алты жүз елу сегіз бала коронавирус инфекциясын жұқтырған жағдай тіркелді оның ішінде тоғыз жүз тоқсан төрт оқушы кезекші сыныптарда оқыған дегенмен сенаторлар қашықта оқыған оқушының білім сапасы бірнеше жылға кейінге шегеріледі дейді ресей қытай германия ұлыбритания және тағы басқа мемлекеттерде көп жағдайда дәстүрлі білім беру форматын сақтап қалған сенатор бақтиярұлы оқушыларды дәстүрлі форматта оқытуға көшіру керек дейді мысалы байқоңыр қаласында ресей құзыретіне қарайтын жеті мектептің барлық сынып оқушылары толыққанды дәстүрлі түрде оқып жатса ал ондағы қазақстандық бес мектептердің оқушылары қашықтықтан оқып жатыр мұны қалай түсінуге болады екі тоқсан бойы жарты білім алмаған балалардың әсіресе ауылдық мектептердегі оқушылардың білімін толық қалпына келтіру қиынға соғып білім сапасын бірнеше жылдар бойы шегеретіні сөзсіз сондықтан да еліміздегі барлық ауылдар мен аудандардағы мектептерді оқушыларды дәстүрлі оқытуға шығаруымыз керек айта кетейік ведомство аралық комиссияның соңғы шешіміне сәйкес үшінші дан бастап 9, 11, 12-ші сыныптар санитарлық эпидемиологиялық талаптар сақтай отырып арала оқыту форматына көшет. сондай ақ колледждер мен жоғары оқу бірінші курс студенттері де жаңа жылдан бастап арала оқыту форматына көшеді деген жоспар бар дегенмен депутаттар білім беру сапасын көтеру үшін білім және ғылым министрлігін екіге білім және ғылым министрлігі үздіксіз білім беру жүйесінің балабақшадан бастап жоғарғы білімнен кейінгі білімге дейінгі барлық проблемалармен шұғылданады бұл өте үлкен жүктеме ол еліміздің халқының жартысын қамтиды мұндай жүктеме басқа бірде бір министрлікте жоқ сондықтан да мектепте білім беру жүйесін оңтайлы басқару тиімділігін қамтамасыз ету үшін білім және ғылым министрлігі базасында штат санын көбейтпей екі министрлік білім министрлігі және жоғары білім және ғылым министрлігін құру пісіп жетілді деп ойлаймын қазақстан әлемдегі жүз қырық екі елдің ішінде білім беру сапасы бойынша жүз бірінші орында тұр әселім қалке, ахмедияр ілиясов тк қырық екі телеарнасы елордадан